Ақмола облысында индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында ауыл шаруашылығы және ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу бойынша 109,9 миллиард теңгенің 38 жобасы жүзеге асырылуда. Оның аясында 3000-ға жуық жаңа жұмыс орындары ашылды. Бүгінде аталған жобалардың 35-і пайдалануға беріліп, олармен 24,4 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Армысыздар, эфирде сәттілікке мың бір қадам хабары. Бүгінгі көрсетілімде біз индустрияландыру картасы аясында өз жұмысын табысты жүргізіп келе жатқан кәсіпорындар жайлы айтатын боламыз. Сонымен қатар елді мекендердегі кәсіпкерліктің дамуын тілге тиек етеміз. Индустриалды инновациялық даму картасының алғашқы 5 жылдығында ауыл шаруашылығы саласына басымдық берілсе, екінші 5 жылдықта ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеу кәсіпорындарының, яғни дайын өнім шығаратын цехтардың дамуына көңіл бөлінуде. Жаңа кәсіпорындар өндірістік көрсеткіштердің артуына ғана емес, қосымша жұмыс орындарының ашылуына да зор ықпал етіп отыр. Всего у нас в карте индустриализации 38 проектов, из них 35 уже реализовано. Это сельское хозяйство и плюс переработка. Стоимость, общая стоимость проектов ГПИР в сфере сельского хозяйства и переработки продукции сельского хозяйства 110 миллиардов тенге. Индустрияландыру картасында бізде барлығы 38 жобамыз бар. Бүгінде оның 35-і жүзеге асырылды. Яғни олар ауыл шаруашылығы және ауыл шаруашылық өнімдерді өңдеу кәсіпорындары. Ең ірі әрі салмақты жобалардың қатарында Родина серіктестігі, Астана Агропродукт, Агимер Астық, Бижан ет өңдеу комбинаты, тағы да басқалар бар. Осы кәсіпорындардың облыстың жалпы өнеркәсіп өнімдері өндірісіне қосқан үлесі 10%-ді құрайды. Бұл 2018 жылдың 1-ші шілдесіндегі көрсеткіш. Кәсіпорындардың жұмыс қуатына келсек, 50%-дан жоғары, бәрі тұрақты жұмыс істеп тұр. Продукция, промышленной продукции области. Қалада индустрияландыру картасы бойынша ашылған ЕМКЕ Агримерасты, Көкшетау минералды сулары, Тыныс, Двакита, Регионстрой, МК Рамадан сияқты жобалар табысты жұмыс істеуде. Бағдарламаның екінші кезеңінде 6 миллиард 930 миллион теңгенің 5 жобасы жүзеге асырылды. Ақмола бидай, Бижан, Каик, Нәтиже сүт фабрикасы жаңа жобалар арқылы Көкшетау қаласында 506 жаңа жұмыс орны ашылды. Ал биылдары облыс көлемінде жүзеге асырылуы тиіс 3 жаңа жоба бар. Олардың барлығы ауыл шаруашылығына қатысты кәсіпорындар. Три проекта, да, они реализуются со сроками запуска в 2018-2019 году. Это две птицефабрики, одна крупнейшая птицефабрика Макинская мощностью 50 тысяч тонн. Ну и мини-птицефабрика Блик-терминал, это в Зерединском районе. Үш жоба 2018-2019 жылдары жүзеге асырылады деп жоспарланып отыр. Бұл екі құс фабрикасы, оның бірі Макинск қаласындағы қуаты 50 мың тоннаны құрайтын ірі құс фабрикасы болса, екіншісі Зеренді ауданындағы Блик терминал атты шағын құс фабрикасы. Оның қуаты 200-250 тоннаны құрайды. Ал 2019 жылы Астрахан ауданындағы ірі жобалардың бірі, яғни ет өңдеу кешені іске қосылады деп күтіледі. АПК Бавария Продакт қазір орта монтаж жұмыстары жүргізілуде. Бүгінде қаржыландыру мәселесі шешілді. Жыл соңына таман құрылыс жұмыстары толық аяқталады деп күтіледі. Отрасль сельского хозяйства, она исключена из приоритетов ГПИР. Производство продуктов питания, как одна из приоритетных отраслей, она осталась. Индустрияландыру картасы аясында жүзеге асырылған жобалардың бірі Ақкөл ауданының орталығында ашылған Ақкөл деликатестері серіктестігі. Ет өңдеу кәсіпорнының құрылыс жұмыстары 2016 жылы жүргізілді. 2017 жылдың наурыз айында пайдалануға беріліп, іске қосылды. В начале апреля 2017 года мы уже как бы запустились, начали потихонечку производить продукцию уже как бы. 2017 жылдың сәуір айында алғашқы өнімдерімізді шығара бастадық. Нарыққа өз өнімімізді шығарғанда әрине ең бастысы сапаға назар аудардық. Біріншіден Астана нарығына шықтық. Одан кейін Көкшетау, Щучинск, Степногорск сияқты ірі қалалар мен аудандарға да өнімдерімізді жеткізе бастадық. Өніміміздің халық арасында сұранысқа ие екенін байқадық. Жалпы индустрияландыру картасының кәсіпкерлер үшін пайдасы мол. Мемлекет тарапынан қолдау бар екеніне қуаныштымыз. Осындай кәсіпорындардың жұмыс істеуі әрине халық үшін, әсіресе адуан тұрғындары үшін өте тиімді. Біріншіден, бұл жаңа жұмыс орны. Екіншіден, мал шаруашылығымен айналысатын кәсіпорындар ет өнімдерін алысқа апармай-ақ өткізу мүмкіндігіне ие болады. Что нам дали награду? Бүгінде Ақкөл деликатестері серіктестігінде барлығы 24 адам жұмыс істейді. Жалақыларын тұрақты алады. Гюзель Ескендерова бұл ет өңдеу кәсіпорнында технолог болып істейді. Өнімнің дәмі мен сапасына жауапты жандардың бірінен саналады.
Производство кольский деликатеса мы производим около 50 номинований продукции. Ақкөл деликатестері деген атаумен біз шамамен 50-ден аса өнім түрін шығарамыз. Олардың қатарында піскен, жартылай пісіріліп қақталған, қақталған шұжық өнімдері және түрлі деликатестер бар. Шұжықтарды біз тек еттен дайындаймыз. Ешқандай консервант қоспаймыз, бәрі де таза табиғи өнім. Арнайы технология бойынша дайындаймыз. Сондықтан біздің өнімдеріміздің дәмі де жақсы, сапасы да жоғары. Делаем все как положено. Бүгінде серіктестіктің Ақкөлде өздерінің фирмалық дүкендері де бар. Өнімдерінің бағасы аудан тұрғындары үшін қол жетімді. Ең бастысы табиғи шикізаттан дайындалатын болған соң халық арасында сұранысқа ие. Айта кетейік, Ақкөл деликатестері серіктестігінің өнімдері бір емес бірнеше байқау көрмелерге қатысып жүлделі орындардан көрінді. Алғашқы жұмыс жылы Алматыда өткен дәм тату байқауына қатысып Қазақстанның үздік өнімі деп танылған. В 17 году нас пригласили на конкурс дегустации в Алматы. Это вот за что нам дали награду World Food. Там лучший продукт Казахстана. Бұл біздің алғашқы жүлдеміз еді. Алғашқы ашылған жылы осындай марапатқа ие болу әрине біз үшін үлкен жетістік. Алматыдағы байқауда біз бірінші жүлделі орынға ие болып алтын медаль жеңіп алдық. 2018 жылы Астанада өткен көрме павильонына қатыстық. Отанда құр қол келген жоқпыз. Биыл мамыр айында өткен байқауда біздің өніміміз тағы да үздіктердің қатарынан көрініп алтын медальға ие болды. Өніміміз жоғары сапада дайындалады, сондықтан да үздік деп танылуда. Шикізатты отандық тауар өндірушілерден сатып аламыз. В мае месяце Интерфуд тоже была выставка организаторы. И там как бы тоже наш продукт показал себя лучшим. Отандық өнім өңдеумен айналысатын кәсіпорын шикізатты да жергілікті шаруашылықтардан алады. Отандық өнім өндірушілерді қолдау арқылы ел экономикасын көтере аламыз, дейді кейіпкеріміз Виктор Николаевич. Стараемся производить качественную продукцию для наших потребителей. Продукцию, вернее, сырье закупаем тоже как бы от наших, от казахстанских производителей. Тұтынушыларымыз үшін сапалы өнім шығару мақсатына барымызды салып еңбеккеніп жатырмыз. Шикізатты қазақстандық тауар өндірушілерден аламыз. Мәселен, Астана агропродуктпен жұмыс істейміз. Мариновкадағы құс фабрикасымен тығыз әріптестік қарым-қатынастамыз. Алдағы уақытта Ақмола облысын түгел өз өнімімізбен қамтуды жоспарладамыз. Кәсіпорын жетекшісі Виктор Ефимов алдағы уақытта ет өңдеу кәсіпорнын кеңейтіп жұмыс қуатын арттырмақшы. Әзірге 24 адам жұмыс істеуде, жұмысшылар санында арттыру көзделуде. Бүгінде өңірімізде шағын және орта кәсіпкерлік жақсы дамып келеді. Мемлекеттік қолдаудың арқасында несие алып, өзінің жеке кәсібін ашып, нәсібін табамын деп жүрген жандар Зеренді ауданында да бар. Мәселен, зеренділік Денис Баранов осыдан 4 жыл бұрын отын дайындау ісімен айналыса бастайды. Ісі өрге басқан іскер азамат ағаш өңдеу ісіне кіріседі. Бүгінде ол жеке кәсіпкер ретінде 20-ға жуық жерлесін жұмыспен қамтып отыр. По всем направлениям работаем. Что закажут, хоть что делаем. И беседки, и как бы и штахетники. Ну все, что население заказывает. Алғашқыда бір жұмысшы, бұл өзім және ағаш кесетін жалғыз құралым болды. Енді міне қазір 20 адамды жұмыспен қамтып отырмын. Ағаш өңдеуге қатысы бар кез келген тапсырысты қабылдаймыз. Қоршаулар, монша құрылысына қажет құралдар, тақтайлар дайындаймыз. Оның үстіне қысқы мезгілде отын да дайындаймыз. Ауылдықтар тарапынан біздің өнімімізге сұраныс жақсы. Изделия уже пошли, беседки там вот, вот на экспорт продали беседки, большие делали, маленькие, ну частные, для частных домов, ну везде как бы. Ағаш өңдеу ісі елді мекенде шынымен де сұранысқа ие кәсіптердің бірі. Алғашқыда бұл іске күмәнмен кіріскен Денис жергілікті әкімдіктен қолдау бар екенін байқап, бұл шаруаға мықтап кіріседі. Әрине, кәсіпкерлік жолында кейіпкеріміз біраз қиындықтарға да жолығады. Алайда ол еңбек, бәрінде жеңбек деген қағиданы ұстануының нәтижесінде ісін өрге домалатуда. Без конкуренции и желания работать не будет, потому что... Ең бастысы талаптану керек, әрине қорқыныш сезімі де болды. Бастаған ісіңді өңдіру үшін қаржылай шығында керек. Оның барлығы уақытша қиындықтар. Бәріне де тек таза еңбекпен жеңе аламыз.
Зеренді ауданы ұлттық табиғи парктың құрамына енетін ерекше қорғаудағы жерлердің бірі. Сондықтан Денис Барановтың жақсы шикізат жеткізуде біраз қиындықтарға тап болатынын жасырмайды. У нас же здесь нацпарк получается, особо охраняемая природная зона, поэтому сильно, говорю, не разгуляешься. Все выпиливается только кривое, больное, ну, что если патологи отводят, поэтому, как бы, этот, я говорю, приходится ездить за лесом, допустим, за 50-70 километров. Ұлттық табиғи парктың аумағында орналасқаннан кейін бізге тек ауруға шалдыққан немесе қисық ағаштарды кесуге ғана рұқсат беріледі. Жақсы ағаштарды кесу үшін орманның ішін біраз аралауға тура келеді. Жұмысымыз ауа райына да бағынышты. Өйткені жаңбырлы күндерде аптап ыстықтарда да жұмысымызға біраз кедергілер келтіреді. Алайда ауылда өскен жігіттер бәріне көнеді. Ең бастысы өз ісін білетін мықты жігіттерді жұмысқа алу керек. Қазір міне ұжымымыз біраз қалыптасып қалды. Менімен бірге алғашқы күннен бастап істеп жатқан. Тоже сначала как-то побаивался, а потом все, ничего страшного, оказывается, там нет. Денис алғашқыда жұмыс істейтін орынды жолға алған болатын. Енді міне жерді біраз кеңейту мүмкіндігіне де ие болды. Бұл бағытта оған жергілікті әкімдікте көмек көрсеткен. Выбивал каждый кусочек земли, все это. Сначала в аренде была земля, вот взяли эту, взял в аренду землю. Мына жердің әрбір тілімі мен үшін қымбат, өйткені ол жерді таза еңбекпен сатып алдық. Алғашында бұл жерді жалғалып тұрдық, одан кейін сатып алу мүмкіндігіне ие болдық. Әкімдік жер аумағын кеңейтуге қолғабыс етті. Қазір 0,7 гектар жерім бар. Көп емес, бірақ әрі қарай кеңейту мүмкіндік те жоқ, өйткені қалған жер жеке меншікте. Бүгінде ағаш өңдеу цехында жұмыс қызу. Бірі тапсырыс бойынша ағаш өңдеумен айналысса, енді бірі қысқы маусымға отын дайындаумен шұғылдануда. Бәрі өз міндеттерін жақсы біледі. Денис Евгеньевич создает рабочие места. Людей он сколько работает. Это все равно в деревне это очень проблематично найти работу. Осы цех ашылған күннен бастап істеймін десем қателеспеспін. Денис Сергеевич ауылда жұмыс орындарын ашып отырған іскер азамат. Ауылда жұмыс табу қиын. Сондықтан осындай іскер азаматтардың болғаны біз үшін өте жақсы. Жетекшіміз өте еңбеккор. Жалақымызды уақытылы төлейді. Біздің өнімдерімізге сұраныс бар. Сондықтан тапсырысты өз мерзімінде аяқтауға тырысамыз. Бізге тіпті көрші елді мекендерден, көрші аудандардан келіп тапсырыс беріп жататындар бар. Например, Зеленде люди приезжают из других поселков. Вот, покупают здесь. Вот такие вот. Денис Баранов жеке кәсіпкер ретінде өзін іскер азамат екендігін танытып келеді. Жоқтан бар жасап, бүгінде бірнеше техниканы өз қаржысына сатып алу мүмкіндігіне ие болды. Оның үстіне биыл ол кеңсе құрылысын аяқтады. Денис кәсібін отбасылық табыс көзіне айналдырып отыр. Өзі барлық шаруаға жауапты болса, өмірлік серігі құжаттармен жұмыс жүргізеді. В том году, вот зимой только закончили, вот еще не до конца достроенный наш офис. Еще много, конечно, здесь работы предстоит. Ну, потихоньку, потихоньку, говорю, вот сейчас в данный момент у нас 12 людей уже работают официально. Осы қыста міне осы кензенің құрылысын аяқтадық. Негізінен барлық шаруаға Денистің өзі жауапты. Ал мен болсам таза құжаттармен айналысамын. Салық төлеу, жалақыны есептеу деген сияқты іске жауап беремін. Қазір міне жаңа цех ашылды. Жұмыс қарқын алды. Ең бастысы жұмысшыларға жалақыны уақытылы төлеуге тырысамыз. Алдағы уақытта әрине кәсібімізді кеңейтсек деген жоспарымыз да жоқ емес. Потихоньку доски пилили сначала, говорю, дрова и досточки были в том году. Денис Баранов өз ісіне үлкен жауапкершілікпен кірісіп, бүгінде еңбегінің жемісін көріп отырған жан. Әрине шағын бизнеспен айналысу оңай шаруа емес, алайда ол барлық қиындықтарды асқан шеберлікпен жеңіп келеді. Жеке ісінде жетістікке жету үшін алдыңа нақты мақсат қоя білу керек дейді кейіпкеріміз. Ал оның мақсаты айқын, ол шағын бизнесінің жұмысын өрге домалату. Бүгінде жеке кәсіпкерлікпен айналысам деушілердің қатары көбейіп келеді. Жаңа өндіріс ошағын ашам деушілерге мемлекет тарапынан қолдау да бар. Өйткені мемлекеттік саясат отандық өндіріс әлеуетін арттыруға бағытталып отыр. Себебі шағын және орта бизнес дамыса, халықтың тұрмысы жақсарады. Ел экономикасы да дамиды деген сөз. Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде амандықпен жүздесейік.